Сондай-ақ мемлекет басшысы цифрлық даму, инновация және аэроғарыш өнеркәсібі министрін қабылдады. Жаслан Мәдиев президент алдында жасанды интеллектіні енгізу және отандық IT-компаниялардың экспорт нарығына шығу перспективасы туралы баяндады. Және реинжиниринг міндеттемесі заң жүзінде бекітіліп, 600-ден астам бизнес-процесс қайта қаралғаны туралы мәлімет берді. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік басқару ісін сапалы түрде цифрландыру және экономиканың түрлі секторында жасанды интеллектіні одан әрі дамыту жөнінде бірқатар тапсырма берді.